Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен дәмді қуырдақтың рецептімен бөлісемін. Сіздермен болған мен Жанар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ет, бауыр, жүрек және бүйрек алдым. Сіздер өздеріңіз қалағанша өкпе қоссаңыздар да болады. Бауырды ең соңына қосатын боламын. Өйткені тез піседі. Алдымен етімізді, жүрегімізді және бүйрегімізді осылай көбікпен турап алдым. Енді қуыру үшін қызып тұрған табамызға майымызды құямыз. Енді қызып тұрған табамызға туралған етімізді саламыз. Менде құйрық болмады. Егерде құйрық болатын болсақ, өзіңіздің қалауыңызша құйрық қоссаңыздар болады шыжғытып. Мен барлығын осылай салдым, жүрек, бүйрек барлығын араластырып. Енді су тартылғанша осылай қызып тұрған отта қуырып аламыз. Қуыру барысында 1 шай қасық паприка қостым және 1 шай қасық кинза қостым. Өте жақсы дәм береді. Өздеріңіз қалауларыңызша қоспасаңыздар да болады. Осылай араластырып, ары қарай тағы қуырамыз. Енді кезекте пиязымызды алып, және осындай 1 помидор қостым, қызанақ яғни, және чеснок қостым. Иісін өте тамаша қылады. Өздеріңіздің қалауларыңызша қоспасаңыздар да болады. Кей жерлерде картопты да қоспайды, құр ет қылып жасап істеуге де болады. Осы әдіспен жасап көрсеңіздер өте дәмді және иісі де өте тамаша болып шығады. Осылай чеснокты, яғни сарымсақты осылай турап алдым, майдалап. Енді кезек пиязымызды осылай үлкен-үлкен қылып, осылай турап алдым. Қатты майдалаудың қажеті жоқ. Өйткені қуырылу барысында ол өз қалпын жоғалтады. Міне біздің етіміз жақсылап қуырылып, суы тартылды. Енді пиязымыз бен сарымсағымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Енді қызанағымызды салып, ары қарай жақсылап араластырамыз. Сосын су құйып, етімізді 1 жарты сағатқа баяу отта бұқтырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып шықты түсі. Судың мөлшері етіңіздің бетін жауып тұрса болды. Міне осылай. Енді бетін жауып бұқтырамыз. Енді кезекте бауырымызды жақсылап жуып тазалап алдым. Міне осылай көбік қылып бөліп алдым. Бауырымызды осылай кесіп алғаннан кейін ары қарай тағы жууға кеңес беремін. Өйткені арасында, тамырлардың арасында қан қалып кетуі мүмкін. Солардың бәрі толық шығып, сумен шайылып кетеді. Енді бұқтырылып тұрған қазанымызда еттің үстіне осы бауырымызды салып, жақсылап араластырып, қайта бұқтырамыз. Енді кезекте картоптарымызды көбік-көбік қылып тураймыз. Егер өздеріңіз қалауларыңызша үлкен-үлкен қылып турасаңыздар да болады. Қазанымызға салып, жақсылап араластырып, қайта бұқтырамыз. Бұл уақытта су құймайсыздар. Жаңа алдыңғы уақытта біз су құйдық. Сол судың өзі бізге жеткілікті. Өйткені сол уақытта құйып кішкене етімізді бұқтырып алсақ, өте жұмсақ болып шығады. Енді бетін жауып бұқтырамыз 40 минутқа. Әркімде әрқалай болып шығады. 30 минутта да қарап көрсеңіздер болады. Қуырдақты әр елде әртүрлі жасайды. Сондықтан әр елдің қуырдағы әртүрлі болады. Міне біздің қуырдағымыз дайын болды. Ас болсын. Сіздерге ұнап жатса лайк басып, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Жанар.